Сақ болалық, сау болалық. Аптада бір күнде 100 отандасымыз коронавирус жұқтырды. Бір күнде індет қайта бас көтерді. Сақтанғанды сақтайды. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Мақсаты индустрияландыру барысын көру, қолдау беру. Алматы облысына индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов келіп қайтты. Қайта бас көтерді. Қазақстан бойынша бірақ күнде 100 адамнан коронавирус анықталды. Аймақтар қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр. Мүмкіндігі шектеулі жандар көмекшілерге зәру. Аптада бір топ мүгедек халықты еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне барып қайтты. Бағаны нарықтағы сұраныс туғызады. Талдықорғанда пандемиядан соң үй сатылымы артқан. Біздерде мынадай бар, мынадай бар. Аудан қалалар әкімдері көшпелі баспасөз мәслихаттарын өткізе бастады. Ел бірлігіне үлес қосып жүргендер марапатталды. 18-ші қазан рухани келісім күні. Індетпен күресте белсенділік танытқандар марапатталды. Бұқаралық ақпарат саласының бір топ өкіліне халық алғысы медалі тапсырылды. Мақсаты аймақтың индустриалдық инновациялық даму мүмкіндіктерімен жете танысу. Аптада Алматы облысына Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов келді. Жұмыс сапарының алғашқы бөлігінде ол суыт жүріп, Қапшағай, Талдықорған қалаларында жүзеге асқан үш ірі жобамен танысты. Индустрияландыру тұрақты игілік көзі. Бұл елбасының сөзі. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасында қолға алғызған өзі. Аясында тек Алматы облысында 2010-2019 жылдар арасында 64 жоба жүзеге асты. 344 миллиард теңгеден аса инвестиция құйылды. 10 мыңға тарта жұмыс орны құрылды. Бір жемісі Maraven Food Тяньшань зауыты. 2018 году дали в эксплуатацию. Алып кәсіпорын 2018 жылы ашылған. Әйгілі Ролтон брендті кеспе, құрғақ картоп ботқасы мен сорпа дәмдеуіштер шығарады. 65 түрлі өнім, жылына 400 миллион дана, халал санатты ғана. Шикізат жергілікті, дайын өнім шетелдікі. 65%-ын экспорттайды. Биылдыққа меже 24 миллион теңге. Мұндай зауыт тыйымды кеңістігінде бірнешеу, еңірісі Ресейде, Қапшағайдағысы екінші орында, 500 жұмыс орында. Бүгінге жұмсалған инвестиция 41 миллион доллар. Әлі де кеңейіп жатыр, енді сусындар желісін ашпақ, қоймалары аумағын ұлғайтпақ, нарықтан сұраныс мол, даму көк жиегі зор. Бір жылда біз экспорт ауқымын 2 есеге ұлғайттық. О баста 30% болатын, таяу болашақта 80%-ға жеткізу жоспарда. Өнімді Өзбекстан, Тәжікстан, Түркіменстан, Қырғызстан мен Ауғанстан мемлекеттерінен сұраныс зор. Алматы облысы қуатты өңір, шуақты өңір. Электр қуатына сұранысын ішін ара өзі жауып отыр. Баламалы қуат көздері көп. Эневерс күн қуат бірі. Күн электр станциясы ірі 100 мегаватттық. Арқауы 3000-нан аса поликремнийлі панельдер. Жылына 160 миллион киловатт сағат қуат өндіреді. Жылдық жоспарға байланысты электр энергиясын өндіріп жатырмыз. Және алда келе жатырмыз жоспарды орындау бойынша. Дәл қазіргі таңда станцияның қуаты, мысалға, таң жаңартып келе жатыр, 70 мегаваттқа жетіп қойды. Ол деген үлкен көрсеткіш. Қазақстан-Сингапур жобасы. Болат Әбіліп, Ораз Жандосыптай отандық бизнесмендер құрылтайшы. Мемлекеттік қолдауға риза. 2,5 шақырым жоғары кернеулі желілер жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүргізілді. Компания әлеуметтік жауапкершілікті қапшағайлық әлжуаз 30 отбасына баспана сыйлаған. Бейбіт Атамқұлов естіп қуанды, істеріне сәттілік тіледі. Жалпы Алматы облысы беталысына риза. 2020-2025 жылдар индустрияландырудың 3-5 жылдығы. Аясында аймақта 12 жоба жоспарда. Ортақ құны 104 миллиард теңге, 2,5 мың жұмыс орынды. Бүгінгі таңда Алматы облысы бірінші топта, мына көшбасшылардың арасында келе жатыр. Индустриализация жағынан
жаңа өнеркәсіп, жаңа жұмыс орындар ашылып жатыр. Ең басты менің мақсатым осы өндірістердің өз көзіммен көріп, нәтижесін көрейін деп едім. Жетісу Мажико зауыты биылғы 12 жобаның бірі. Мамырда ашылған рапс күнбағыс зығыр майын сығады, тәулігіне маусымда 500 тонна шығады. Бұл да экспорт әлеуетті нысан. Министрлік өкілдері аралады, әкіммен экономикалық ахуалды саралады. Көңілдері толды. 5 жылдың ішінде ішкі өңірлік өнімде шағын және орта кәсіптің үлесі 3 есеге артып отыр. Яғни 2015 жылда 11% болса, қазір 33% болып отыр. Ол жалпы республика бойынша орташа көрсеткіш 28% құрайды. Ал мына Алматы облысында шағын және орта кәсіп орындардың ішкі өңірлік өнімге қосқан үлесі 33% құрайды. Бұл керемет көрсеткіш. Елбасы Қасым Жомарт Кемелев поставил задачу 35%-ға 25 жыл жеткізу. А біз осы жылы уже 32%-ға жеттік. Это вот именно малый и средний бизнес. Это очень значимо. Индустрияландыру ел экономикасына серпін берер меже. Ел бойынша бұйыл 206 жоба жоспарланған. 18 мың жұмыс орны ашылуы тиіс. Жалпы құны 995 миллиард тенге. Тегеурінді орындалуына үкіметпен әкімдер жауапты, инвесторлар мүдделі. Баршасы тілекпен білек тоғыстырып жатыр. Пайдасын ел көреді. Гүлжанет Мақұлжанова, Жасұлан Жүнгенше, Жетісу телеарнасы. Естідіңіздер ме, қайнар әкібі жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бақылау кеңесінің төрағасы Қуан Шажмағанбетов Қазақстандағы барлық қорғасын қорын өңдеп, кәдеге жаратуды көздеп отырған көрінеді. Пайымынша алып кәсіпорын жоспарлы дамыса, 2030 жылы жылына 10 миллион аккумулятор шығаруға қауқары жетеді. Мұндай биік межелерін ол жұмада индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұловқа өзі айтты. Нақты жаңалығы да жоқ емес. Қазір нысан тепловоз және әскери аккумуляторлар шығарып жатыр. Соңғысын Украина сатып алуда. Жалпы зауыт өнімдерін әлемдегі 15 мемлекет сатып алады. Министр Жолай 8-ші шағын аудан құрылысымен де таныса кетті. Мұнда 25 көп қабатты үйдің құрылысы басталған. Дені мемлекет қаражатына салынып жатыр. Көріп көзайым болды. Талдықорған қаласының қарқынды дамуына разылығын білдірді. Мұна құрылыс алаңы қаланың оңтүстік батыс бөлігінде орналасқан. 8-ші шағын аудан қазір мұнда қарқынды құрылыс жүріп жатыр. 8 микрорайоне в общем строится. 8-ші шағын ауданында 25 үй салынып жатыр. Оның 21-і бюджет, 4-і жеке инвесторлар қаржысына. Барлығы да келер жылдың мамыр айында бітеді деп жоспарланып отыр. Жаңа аудандағы көп қабатты тұрғын үйлерді 4 мердігер компания салып жатыр. Әр нысанда шамамен 80 адам жұмыс істейді. Техника жеткілікті, білікті мамандар кіріскен соң сапасы да жақсы. Жүйелі жұмысқа министр Атамқұловтың да көңілі толды, оң бағасын берді. Осы сала бойынша облыста атқарылып жатқан жұмыс барысына тоқталды. В этом году сколько у вас по области? По области 938 мы планируем. Өңірде биыл 938 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілмек. Ол үшін республика қазынасынан 19,4 миллиард тенге бөлінді. 9,3 миллиард тенге жергілікті бюджеттен. Барлығы 28,7 миллиард тенгеге тұрғын үйлер салынуда. Қазір көп пәтерлі 50 үй құрылысы жүріп жатыр. 18-і биыл пайдалануға беріледі. Жалпы өңірде үй кезегінде тұрғандар саны 51 мың жарым. Сұранысты орындау үшін жылына шамамен 250 мың шаршы метр үй салынып жатыр. Қарқынды құрылыс нәтижесінде бұл талап келесі жылы 211 мың шаршы метрге жетпек. Болашақта біз елбасы тапсырмасына сәйкес бірыңғай операторға көшеміз. Онда республикалық барлық санаттағы кезекке тұрушылар үшін бірыңғай электронды кезек жүйесі болады. Қол жетімді баспалдақ бойынша мұны тұрғындарға түсіндіруіміз керек. Біз бұл жұмысты жүргізіп жатырмыз. Онан бөлік тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бізге өзінің тұрғын үй құрылыс банкте кезекте тұрғандардың тізімін беріп қойды. Олар бұл жұмысты жүйелендіріп бастады. Ал облыс орталығында биыл 132-де 4 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Оның 66-да 4 мың шаршы метрі бюджеттен жеке үй салуға бөлінген жерде 49 мыңнан астамы қалғаны коммерциялық үйлер. Биыл 28 көп қабатты тұрғын үй құрылысы басталған. Ал мына алаңдағы 170 пәтер келесі жылдың көктемінде беріледі. По инфраструктуре как? Жетінші, сегізінші шағын ауданда барлық инфрақұрылым жүргізілген. Тоғызыншы шағын ауданда магистральді жүйе бар. Барлық салынып жатқан үйлерге жүргізілген. Бұл үшін республикадан 12 миллиардтан аса қаржы алдық.
Шахарда бейл көп қабатты тұрғын үйлерден басқа 349 коттедж берілмек. Бүгінге дейін 71-нің кілті тапсырылды. 6-7 шағын ауданында құрылыс қарқында. Шикізатқа қажет арматура мен кірпіш барлығы да жергілікті өнім. Рет келсе үйлерге қойылатын есікте өздеріңізде шығарылғаны дұрыс деп кеңес берді Бейбіт Атамқұлов. В области производится? Талдыкурганы производятся, окна, двери производятся. Там да. Постарайтесь не максимально. Конечно, всю мощь. Надо будет постараться. Как раз вы дадите, вы когда заказываете у местных, вы даете местным бизнесменам, местным предпринимателям за счет вот этого вот строительства. Мультипликативный. Да, мультипликативный. Вы поддерживаете их производство. А они, в свою очередь, рабочие места, налоги платят. Құрылыс саласындағы тағы бір жаңашылдық құжаттарды электронды форматқа ауыстыру. Бұл өз кезегінде ашықтық пен қол жетімділікке жол ашады. Сәйкесінше құрылыс жұмысы жылдам, сапалы әрі мерзімінде орындалады. Осы жұмысты қолға алғандарыңыз абзал деген индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мұнан соң ТМД көлемінде теңдесі жоқ аккумулятор зауытына барды. Минутына 5, тәулігіне 10 мың, жылына 2,5 миллион аккумулятор. Бұл қайнар АКБ зауытының қуаттылығы. Қазақстан нарығын толық қамтып отырған ірі кәсіпорын. Былтыр мемлекет қазынасына 2 миллиард теңгеден аса салық түсірген. 1270 адам жұмыс істейді. Биыл пандемияға орай 2 ай кідірген. Әйтсе де қазір алып кәсіпорын жұмысы жанданған. Биылға 2,5 миллион аккумулятор шығаруды көздеп отыр. 75% шетелге жіберіп отырмыз. Қазір сол кезде басқа нарық ол Россия, өздеріңіз білесіздер. Соңғы кезде жағыз Россияның оның өздерді бізді күтіп отырған жоқ, сондықтан басқа нарықтарды іздеп жатырмыз. Эмиратқа шықтық, Италияға шықтық, қазір Германияда үш компаниямен, қазір біздің жағыз сауда бөлімінің бастығы үш компаниямен контракт жасап келе жатыр қазір. Озық құрылғы техникамен жабдықталған компания өнімдері барлық халықаралық стандартқа сай. Батареялардың 7 түрі бойынша 300-ден астам марка шығарады. Сапалы өнім отандық нарықтан бөлек 15 мемлекетке экспортқа шығады. Алып зауыттың алдағы жоспары зор. Елде өндірілетін барлық қорғасынды қайта өңдеп, 2030 жылға дейін аккумулятор өндіруді жылына 10,5 миллионға жеткізбек. Ірі өндірістің даму жоспарын индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі жоғары бағалады. Жоба жүзеге асса, еліміздің әлеуметтік экономикалық өсуіне қомақты үлес қосатынын атап өтті. Егер бүгін біз 140 мың тонна қорғасынды экспортқа шығарсақ, 270 миллион доллар ұтамыз. Егер бұл шикізатқа 10 миллионнан аса аккумулятор шығарсақ, еліміз 680 миллион пайда көреді. Яғни мемлекет қазынасына 400 миллионнан аса кіріс кіреді. Оған қосымша 3 мың жұмыс орнын қосыңыз. Тағы бюджетке салық түрінде түсім көлемі көбейеді. Жалпы жұмыс қарқындарыңыз жаман емес. Істеріңіз ілгерілей берсін. Сәттілік тілеймін. Жазира Исаева, Жасулан Шынкенже, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Президент пәрмені, билік дәрмені, мемлекеттік бағдарламалар жемісі. Талдықорғанда тұрғын үй құрылысы қарқынды. Облыс орталығының іргесі жыл санап кеңейіп келеді. Қазақстандағы қалаулы қаланың бірі. Тұрғын үйге сұраныс зор, тиісінше баспана нарығы да қызу. Корона індет саябыр сығалы сатып алу үрдісі жандана түскен. Ал баға қандай? Тілшіміз Меруерт Қытырбайқызы саралап көрді. Ипотека несе нарығындағы драйвер екені анық. Бір жылда халықтың ипотекаға сұранысы 27,2%-ға артқан. Былтыр бұл көрсеткіш 12% болыпты. 5 жыл бұрын тек 7,9%-ті құраған. Яғни, ипотекаға үй алуға төлем қабілеті барлар көбейіп келеді. Үйлі болғандардың басым бөлігі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тұтынушылары деседі. 58,7%. Мемлекеттік бағдарламалар да қалыс емес. Уақытылы салынып, баспанасыздар кезегі айтарлықтай жылжып жатыр. Биыл 938 шаршы метр тұрғын қолданысқа беру жоспарланып отыр. Ол 2009 жылға салыстырғанда 5%-ға жоғары. Жеке застройщиктің есебінен салынып отқан қазіргі таңда 33 тұрғын үй, ол 1700 пәтерлік тұрғын үй. Оның ішінде шаңырақ және 5-10 жыл бағдарламасы арқылы біз биыл 106 пәтер береміз деп отырмыз. 7-20 жыл бағдарламасы арқылы 402 пәтер. Қалған 565 пәтерді олар өздері сата береді. Ал құны қанша болмақ? Енді бір бөлме пәтер 40 квадраттан басталады. Бағасы 6,5 миллионнан басталады. И 4 бөлме 100 квадратқа шейін болады. Оның бағасы 16 миллион, жаңа сәйкес кеп тұрып бағдарламаға. Бағасы 180 мың шаршы метр.
Бұл қаланың 8-ші ықшам ауданда салынып жатқан көп қабатты пәтер шаршысының құны. Дәл қазір мұнда 3 үйдің құрылысы жүріп жатыр. 175 пәтер. Алдағы желтоқсан, қаңтар, наурыз айларында кезегімен пайдалануға берілмек. Ал жалпы Талдықорғанда пәтерлер мен жеке үйлер бағасы қандай? Статистикаға жүгінелік. Талдықорған қаласы бойынша бір бөлмелі пәтер құны 7 миллион мен 12 миллион теңге аралығында. Екі бөлмелі пәтер 9 бен 15 миллион теңге шамасында. Ал үш бөлмелі пәтерді 12 мен 20 миллион теңге аралығында алуға болады. Төрт бөлмелі пәтер құны 16 мен 30 миллион аралығында. Жеке тұрғын үй құны 8 миллион мен 100 миллион теңге аралығында. От расположения, это очень важно, какой этаж, в каком месте находится. Орналасқан аудандарына қарай тұрғын үйлердің құны әртүрлі. Ішкі ремонты мен қай қабатта орналасқаны да аса маңызды. Үй алушылардың қолындағы қаржысына қарай баспана тауып беруге тырысамыз. Халықтың 90% баспананы ипотека арқылы алады. Ал қолма-қол алатындар бұрынғы үйлерін сатып, үлкенірегін алғысы келетіндер, немесе енді қаржысын жинағандар. Шаңырақ жылжымайтын мүлік агенттігі мамандарының айтуынша, қазір нарықта сауда қайта қыза бастаған. Пандемия кезінде саябырлаған сауда үрдісі қазір қайта жанданыпты. Айтайық, Талдықорғанда мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер шаршы метрінің бекітілген құны 160 мың теңге. Алайда өз қаражатына құрылыс жүргізген кәсіпкерлер осы соманың үстіне 20-30 мың теңге қосып саудалайды. Шаһардағы үй нарығын күнделікті бақылайтын мамандар былай дейді. Первичный же рынок с этого года 1 квадратный метр. Қала бойынша жеке компаниялар салып жатқан алғашқы сатылымдағы жаңа үйлерді шаршы метрінің бағасы 210 мың мен 250 мың аралығында, ал қайталама сатылымда 210-220 мың теңге. Атап өтерлігі, биыл өңірде 150 мың адам меншігіне үй рәсімдепті. Олардың 2788-і мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде баспаналы болғандар. Қуантарлығы, аймақта тұрғын үй құрылысы қарқынды. Көп қабатты үйлер бой көтерген сайын үйсіздер үміті маздап, ертеңгі күнге сеніммен қарайтын болған. Мойындау керек, соңғы 5 жылда үй кезегі жылдам жылжып жатыр. Баспана алуға ынталылар да азаяр емес. Аймақ бойынша 51 мыңнан аса адам тізімде тұр. Мұны мамандар Жетісу жерінің өмір сүруге қолайлы, жайлы, қалаулы өңір болуымен байланыстырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаман айтпай жақсы жоқ, коронавирус әлі де қылаң беріп тұр. Аптада, мәселен, 14-ші қазан күні ел бойынша індет құрығына іліккендердің жалпы саны 108984 деп хабарланды. Әр облыста бой көрсетіп жатыр. Алдыңғыларында 11-12-ден, жоқ дегендерінде 1-2-ден. Аймақтар сақтық шараларын күшейте түскен. Алматы облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып та аптада облыстық штаб отырысын өткізді. Адам оянған кезде сон естіне бірінші коронавирус түсу керек. Что кеткен жоқ. Психология должна быть. У людей самосохранение, инстинкт самосохранения должен работать. И люди должны таң атпастан чуть ли тұрасап, ассалам алейкум деудің алдына алдымен маска кию керек. Ләззат Тұрлашып жалпақ тілмен түсіндірді. Мәйпез деп отыратын кез емес. Аудан қала әкімдіктері, басқарма департаменттер жауапты тұлғаларын бір тұқыртып алды. Індет бәсеңсігенге бақылау қадағалауды да бәсеңдетіп жіберген. Болмайды деді. Шығыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан, Маңғыстау облыстарында жағдай ушығып барады. COVID-19 үшін шекара жоқ екендігін ескертті. Расслабляться етуге болмайды. Айтып отырмын еще раз. Коронавирус Алматы облысынан айланып кеткен жоқ. Қазір мына брек сутка ноль болды екен деп мәз болып жүрмеңдер. Масканың режим обязательно сақталу керек. Дистанция сақталу керек. Жаңағыдай послабление енді беріп жатырмыз ғой. Дегенмен де послаблениенің де өзінің шектеуі бар ғой. Алматы облысында ахуал тұрақты. Бүгінге жалпы ауырғандар саны 5000-ға жуықтаған. 217-сі мамандар бақылауында, 116-сы стационарда, 5-еуі жансақтау бөлімінде, 1-еуі жасанды тыныс алу аппаратында жатыр. Ләззат Тұрлашып, дәрігерлер қауіпсіздігін баса тапсырды. О бастағыда емес, мамандар жақсы жаманды біліп қалды, әрі тәжірибе бар. Жеке қорғаныш құралдары да жеткілікті. 3 айлық қоры қамдалған. Қызыл аймақта сақтық шаралары жасалған. Дәрігерлер енді жұқтырса, тек өз жауапсыздығынан деді штаб төрағасы. Ел қауіпсіздігінде күшейтуді талап етті.
Қаз бізден де мониторинг группа республиканың данные бойынша жаман жұмыс істеп жатқан жоқ. Сол мониторинг группаларын жұмысын тоқтатпау керек. Мүмкін сол мониторинг группаның арқасында бізде жаңа республика бойынша ең көп жаңағы тексеру бар, ең көп штраф бар салынған. Соған мүмкін осының эффекті шығар бізде пока жаңағы КВ-дің аз болып жатқаны. Аймақта 8 лаборатория бар, тәулігіне 4000 талдама жасай алады. Әйтсе де аудан қалаларда ПЦР тесттен өтушілер аз. Ләззат Тұрлашып ауруды анықтау деңгейі төмендігін сынады. Тұмауға қарсы вакцинация үрдісінен де ақпар алды. 300 000 доза алынған. Әлжуаз әлеумет егіліп жатыр. Тоғытері Алматы облысы екінші толқынға дайын. Инфекциялық төсек саны 5300-ге жуықтаған. Жасанды тыныс алу аппараттары 500-ден асуы тиіс. Дәрі-дәрмек жеткілікті. Ендігісі халықтың өз қолында деді штаб төрағасы. Сақтанғанды сақтайды. Таулды жерлерде бәріне айтып отырыңдар. Жаңа босансымасын. Бұл жаман індет. Кім ауырып шыққандар біледі ғой қандай кеселі бар екен. Ол жасқа қарамайды. Бірақ күнде жоқ болады. Тарауы өте тез. Ем оламай қаламыз. Өткенде көріндір ол қаптап кеткен кезде. Больницаларымыз жетпей қалды. Сондықтан сақтансаң сақтайды дейді. Сақтаныңдар. Елді сақтаныңдар. Гүлжанат Бақылжанова, Жаслан Шынгенше, Жетісу телеарнасы. Бұл жиын 14-ші 40 күні болған еді. Араға бір күн салып, Алматы облысында коронавируспен ауырған 5 адам тіркелді. Үшеуі Талдықорғанда, екеуі Іле мен Еңбекші Қазақ аудандарының тұрғындары. Өкінішке қарай инфекция жұқтырғандардың бірі медицина қызметкері. Сонымен қатар Алакөл, Ақсу, Кербұлақ, Қарасай аудандарында 4 адам пневмониямен ауырған. Бұл туралы Батыржан Байжұмановтың төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Облыс әкімінің орынбасары аудан қала басшыларына қауіпсіздікті күшейтуді тапсырды. Мониторингтік топтар жұмысын арттыру жағында баса айтты. Денсаулық министрі Алексей Цой баспасөз брифингінде талап еткеніндей, барлық жерде адамдардың көп шоғырлануына, отбасылық шаралар өткізуіне жол бермеу жағы да ескертілді. 2 дня подряд по 4 случая было. Соңғы екі күнде қатарынан екі адам инфекция жұқтырды. Бүгін тағы 5-еуі қосылды. Сондықтан барлығын қатаң бақылауға алу қажет. Әсіресе медициналық нысандарда санитарлық нормалар қатаң сақталсын. Бұған бас дәрігерлер жауап беретін болады. Алматы облысында карантин күшейіп, 65 жастан асқан кісілердің көшеге шығуына тыйым салынды. Аптада Алматы облысының бас санитар дәрігері Ерғали Сыдыманов карантинді күшейту жөніндегі жаңа қаулыға қол қойды. Бұл құжат 19 қазан таңғы сағат 7-ден бастап күшінен еді. Атап айтқанда түнгі клуб, бар, кинотеатр, караоке, бильярд, аттракциондар, интернет-клубтары, антикафе, батут, балалар алаңдары толымдылығы 50 адамнан асатын мейрамханалар мен банкет зал дардың жұмысына тыйым салынды. Қызметкерлердің кем дегенде 50% қашықтан жұмыс істеуі тиіс. Бір отбасы мүшесі болмаса, жалпы 3 адамнан артық топтасып жүруге болмайды. Қазпошта бөлімшелері, халыққа қызмет көрсету орталықтары мен банктер таңғы 9:00-ден кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Сонымен қатар жасы 65-тен асқан кісілердің сыртқа шығуына шектеу қойылады. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде 23 мыңнан астам мүгедек көмекшінің қызметіне тәуелді. Өкінішке қарай олар бөтен адамның көмегінсіз сыртқа шықпақ түгілі орнынан қозғалады алмайды. Ал кейінгі уақытта мүгедектерді әлеуметтік қорғаудың шаралары өзгеріп, көмекшілерге дұрыс ақша төленбейді. Олардың мүгедекпен болу сағаты азайып, тексеріс сұраныстары тым көбейіп кеткен. Осындай арыз шағым айтқан мүмкіндігі шектеулі жандар аптада Астанадағы халықты еңбекпен қамту және әлеуметтік қорғау министрлігі алдына жиналды. Ел бойынша мүгедек жандарды мазалаған ортақ проблеманы қозғады. Ежечасно никто вас не заставляет. Нет, нет, не было такого. Ежечасно. Сказали снять на видео, отправить нам. Конкретно, скажите конкретно, кто вам такое сказал? Сабесов. Мүмкіндігімізді шектемесін.
Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың күздің қара суығына қарамай, елордадағы министрліктің алдына жиналуының басты себебі осы. Айтар базыналар көп. Біріншіден көмекшілер сағат сайын мүгедек не істеді, қайда барды, кіммен кездесті деген есеп беруіне қарсы. Бірінші топтың мүгедегі Жасұлан Сүлейменов көмекші алудан осы үшін бас тартқан. Соңғы уақытта көмекші сертификат алу керек деген жаңа ереже тағы пайда болыпты. Есептеліктен бас тарттым, менің ойымша ол дұрыс емес. Мен да адам баласымын ғой, қалай олар мені тексерет, қайда бардым, қай бәлінеске бардым, не істедім, ол заңды, конституцияны бұзады ғой. Өзінің жеке өміріне кірісу деген сөз ғой. Иә, ол мен жеке өмірім ғой. Сағат сайын ешкім есеп бермейді, бірақ күніне неше сағат көмек алды, ол бюджеттің ақшасы. Ол сіздердің, сіз жұмыс дейсіз, бәріміз жұмыс дейміз, ол бюджеттің ақшасы болғасын, нақты ол жауапкершілік болу керек. Көмекшілер мүгедек жанмен 8 сағат отыруы тиіс. Карантин кезінде оларға тек 1 сағат үшін ақша төленген. Қызылордалық Роза Смағұлова осыдан 5 жыл бұрын арбаға таңылған. Роза апаны бағып, күтім жасау үшін анасымен сіңілісі жұмыстан шыққан. Ол тек сүймелдеушілерге емес, қараушыларға да бөлек ақша төленсе дейді. Үйде жатқан мүгедектерге оларға көмекші керек деп отырмыз. Қазіргі кезде мысалы заң бойынша бірінші топтағы мүгедекке күткен адамдарға олардың еңбек өтілдеріне ол уақыт бәрі кіргізіледі. Өйткені ол кісілер күйемелде, ол кісілерді бірінші топтағы мүгедектерге көмек көрсетілді. Соны ескере отырып, біз оларға тағы да көмек нетуге, көмектесу үшін жаңадан жәрдемақы кіргіземіз дейміз. Пособие по уходу үйде жатқан адамдарға көмек керек деп біз оны нақты шешіп, сол мәселені көтеріп, бюджеттен ақша сұрап отырмыз. Заңға өзгеріс кіргізейін деп жатырмыз. Кей өңірлерде мүгедек қоғамдық көлікте тегін жүріп, инвотакси де шақыра алады. Инвотакси жұмыс уақытынан тыс уақытта келмейді де. Ал басқа өңірге барса, сау адамда жүруі тиіс, себебі өз өңіріндегі көмек басқа қалада жарамсыз. Мен неліктен инвотаксиді ала алмаймын? Мен бұл жерде пропискіде болуым керек. Өзінің местный мүгедектерін ғана инфотаксименен қамтамасыз етеді, а сырттан келген адамдарды инфотакси қабылдамайды. Енді министрлік заң жобасына өзгертулер енгізіп, мемлекеттен көрсетілетін көмекті делдалсыз, ЕГОФ арқылы тікелей алуға мүмкіндік береміз дейді. Посредник ешқандай болмайды, поставщик өзі кіреді. Поставщик өзі кіреді, да? Қандай товарын қояды, бағасын қояды. Бірақ біз олардың бағаларын гарантированный сумма с бюджета қандай қоямыз, сол суммады одан артық төлемейміз. Бірақ мүгедек айтады, мен мына кресло колясканы алғым келмейді, мен мынадан жақсылауын алғым келеді деп, мүмкіншілігі болса, ол өзі тағы да қосымша төлеп алуға мүмкіншілігі болады. Бірақ шипажайға көмекшінің бірге баруына таксиді барлық өңірде тегін қолдану қызметтері біртіндеп шешілетінін айтады. Оған дейін туыс-туған аман болсын. Бізге бөтен адам керек емес. Бізге алып жүруге ешқандай оқу-білім, оқулы-тоқулы қызметкер керек жоқ бізге. Бізге психологический поддержка керек. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Ауыл аймақта әлеуметтік нысандар тегіс жаңарып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы, ауыл ел бесігі өңірлерді дамыту бағдарламаларының нәтижесі. Кербұлақ ауданында мәселен бас аяғы 106 нысанда құрылыс жүріп жатыр. Оған 2 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінген. 78 аяқталып, ел игілігіне өтті. Өзгелерінде де жұмыс қызу, мердігерлер қар түспей аяқтауға ынталы. Аудандағы осы және өзге де игі істер бақ өкілдері үшін ұйымдастырылған көшпелі брифингте таныстырылды. Мәселен, аптада Сарыбастау ауылында 2 нысан қолданысқа берілді. Бірі 640 орынға шақталған ескі мектеп, күрделі жөндеуден өтіпті. Екіншісі су жаңа спорт алаңы. Жаңарған мектеп, Сарыбастау елді мекендегі жалғыз мектеп күрделі жөндеуден кейін қолданысқа берілді. Орта білім беру ошағы араға 41 жыл салып қайта жаңартылған. Қазір жаңа нысанның көрінісі қала мектептерінен еш айырмасы жоқ. Сондықтан мұндай білім беру ордасы ауыл тұрғындар үшін ұмытылмас сәтке айналары сөзсіз. Жаңа ғимарат заманауи құрал жабдықтармен қамтылған, материалдық техникалық базасы толтырылған, оқушыларға сапалы білім алуға бар жағдай жасалған, кабинеттері кең, жарық әрі жылы.
Контингент саны бізде бүгінгінге 190, мектеп алды даярлық тобы бар, бір топ жаңағы шағын орталығымыз бар, садик балабақша дейді ғой, мектептің ішінен ашылған. Енді бұйырса Сарбастау орта мектебі, мектепке дейінгі шағын орталығымен боламыз. Жаңа нысанның күрделі жөндеу жұмыстары жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында атқарылған. Оған мемлекеттік бюджеттен 470 мың теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Құрылыс жұмыстары 4 айда аяқталып, мектеп әкімшілігін көп күттірмей қолданысқа берілді. Бұл күні сондай-ақ спорттық ойын алаңында халық игілігіне берілді. Жаңа әмбебап нысан аумағы 600 шаршы метрден асады. Бұл елді мекенде бұрын соңды сауықтыру орны болмаған. Доп қуған жеткіншектер қара жердің шаңын шығаратын. Енді заманауи ойын алаңы сары бастаулықтардың салауатты өмір салтын қалыптастырып, бос уақытын тиімді ұйымдастыруына сеп болмақ. Өте қуаныштымын осындай спорттық ойын алаңын ашылып жатқанына. Мен осы уақытқа дейін өзіміз деген қара жерде ойнап жүрген балалар болатынбыз, ауылдың баласы болғандықтан. Ендігі мынандай алаңда жетістіктерге жетеміз деп ойлаймыз. Елдана Серпайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Балқаш ауданында да игі жаңалықтар көп. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 30 жоба қолға алынған. Тозығы жеткен әлеуметтік нысандар жаңартылып, жолдар жөнделуде. Жаңалығы ауданда балалар саябағы мен спорт кешені салынып жатыр. Көшпелі баспасөз брифингі аптада бұл ауданда да өткізілді. Әмина Құдайберген доптасын. Аудан орталығының шыға берісіндегі мұна аумақ бұрын соңды қаңырап бос жатқан. Енді бақанастық жұрттың тынығар мекеніне айналмақ. Балалар саябағы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында салынып жатыр. Жергілікті жұмыссыз халық тартылып, құрылыс жұмыстары 90-да аяқталмақ. Қазірде жарық шамдар жеткіншектерді жетілдіруге арналған түрлі әткеншек сырғанақтар орнатылуда. Одан кейін аула айналасына жеміс ағаштары егіліп, абаттандырылмақ. Саябағымыздың көлемі 2,5 сотық гектар жер. Қазір 20-дан арта балалар жұмыс істеп жатыр. 88 лампа мына кәдімгі освещениеге. Соны түгел орнатып біттік. Материалдардың сапасы енді сапалы сертификатымен алып жатырмыз. 90-ның 15-іне дейін елді қуантатын шығармыз деп отырмыз. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы аясында Балқашта 30 жоба қолға алынған. Аясында 2 мектеп күрделі жөндеуден өткізілді. Мұнымен қоса Береке ауылындағы тозығы жеткен жалғыз мәдениет ошағы жаңғыртылып жатыр. Құрылыс жұмыстары аяқталуға шақ. 90-да нысан толықтай бітіп, қолданысқа беріледі деп күтілуде. Аудан көлеміндегі 12 елді мекенге көше жұмыстарына қаржы бөлінді. Жалпы 2 миллиард 491 миллион теңге қаржы бөлінген. 30 жобада 293 жұмыс орны болу керек болатын. 50% жұмыспен қамту орталығы арқылы 148 жұмыскер толық жұмысқа алынып, жұмыс жасап жатыр. Ауданның құрылыс саласындағы осы жылғы басты нысандарының бірі дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің бой көтеруі. Мұндай орталық бұрын соңды өңірде болмаған. Ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде салынуда. Жоба құны 1 миллиард 102 миллионнан асады. Шағын футбол, волейбол, бокс залдары да қарастырылған. Жыл соңына дейін спорт үйі халық қолданысына беріледі. Облыс басшысы Амандық Ғабасұлы бастамасымен салынған фок ең бірінші салынады, бірақ жалпы бізде спорт мектебі ғана бар, бірақ мынандай комплекс жоқ. 1 миллиард 161 миллион теңге жалпы сомасы. Қазіргі таңда құрылыс монтаж жұмыстары 65%-ға орындалып, 100-ден астам адам жұмыспен қамтылып отыр. Осы фок бойынша 4-5 мың спортсмендер өздерінің тренировкаларын бастайды. Деншілігінен тегін, бұның несі есігі қатысам деген, келіп спортпен айналысам деген халыққа, тұрғындарға есігі ашық әрдайым. Ауданда нұрлы жер бағдарламасы аясында да тиісті жұмыстар жүргізілуде. Биыл жоба аясында 20 тұрғын үй салынды. Ол үшін бюджеттен 21 миллион қаржы бөлінген. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары аяқталды. Қараша айында нысан тұрғындар игілігіне берілмек. Алдымен жаңа баспаналар әлеуметтік осал топтағы жандарға беріледі. Қоныс тойын тойлайтындар қатарында дәрігерлер де бар. Мұнымен қоса облыс басшысы Амандық Баталовтың тікелей тапсырмасымен 28 миллион теңгеге 4 баспана сатып алынған. Оның кілті де медицина мамандарына табысталады. Үйлерді көгілдір отынмен қамтамасыз ету жайы да ауданда биылдан бастап қолға алынып жатыр. Алғаш рет мұндай игілікке Бақанас, Ақдала жұрты бөленбек. Бұл ауылдарда қазір жалпы ұзындығы 100 шақырымға жуық жолда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр.
2021 жылын 1-ші қаңтарына дейін бітіру жоспарымызда бар. 2021 жылы миялы, бақ-бақты, бірлік, бояулы ауылдарына газ тарту жоспарда бар. Жалпы көшпелі брифинг барысында ауданның әлеуметтік экономикалық жайы ғана емес, Балқаш көліндегі түйткілді мәселелер де талқыланды. Аудан басшысы туризмді түлетуге жол жүйесінің жүйесіздігі тосқауыл екенін айтады. Бір қиыншылығы бұның сол Балқаш көлінің жағалауындағы елдерге демалыс орындарына жету үшін жол қиыншылығы бар. Оларға жету үшін өзек өзендерден өтіп бару керек. Олардан көпір қиыншылығы бар. Біз қазір соған проекті жасау жұмыстарын жасап жатырмыз. Бірде екілі Қарой ауылынан, Құйған ауылынан өзектерден өтетін көпірлерін салып берсек деген мағыналар жасаймыз. Егер көпірлер салынып, көпірлерден өз көлігімен өтіп баратын болса, ол деген олардың жұмысын ары қарай дамытып, олардың несін жағдайын жасауға көп көмек көрсетеді деп ойлаймыз. Әмина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Балқаш ауданынан. Бүгін Қазан айының 18-і рухани келісім күні аталып өтіле бастағанына ширек ғасырдан асты. Осыған орай аптада облыс әкімінің орынбасары Рустам Әлидің төрағалығымен салтанатты қабылда өтті. Оған Жетісу жерінде қызмет етіп жатқан діни бірлестіктер жетекшілері, бақ өкілдері шақырылды. Өзара ынтымақты ұлықтар фото сурет көрмесі ұйымдастырылды. Артынша жиналғандар рухани келісім тұрақтылықтың іргетасы атты бейнефильм тамашалады. Алқалы жиын өтті. Арқауы өзара түсіністік, береке бірлік, дін тазалығы, қоғам беріктігі. Соңында мешіттер мен шіркеулердің белгілі діни қызметкерлері, дін тақырыбында тұрақты жазып жүрген бақ өкілдері барлығы 50 адам дін істері басқармасы тарапынан бағалы сыйлықтармен марапатталды. Аса белсенділеріне Алматы облысы әкімінің алғыс хаттары табыс етілді. Рухани келісім күні бұл республикаға өзі тарихымен айқындалып келе жатқан күннің бірі. Бұл тұрақтылықтың негізі. Енді Қазақстан өзінің тәуелсіздігін алғаннан бері бірінші кезекте мына этносаралық тұрақтылық пен конфессияаралық келісімге басым бейімділік берген. Соның бәрі мына бүгінгі негізгі жұмысымыздың бағыты есебінде қаралады. Біз бір сөзбен айтқанда мына діннің қоғамдағы рөлін айқындауымыз керек. Діннің асыл құндылықтардың, діннің жаңағы Қазақстанда өзінің тарихи қалыптасқан түр сипатын көрсетуіміз керек. Халықтың алғысынан артық марапат жоқ. Аптада 20-ға жуық жетісулыққа мемлекеттік награда халық алғысы медалі табысталды. Мәртебелі марапаттың бұл жолғы иелері нағыз індеттің ошағында жүріп, елге ақпар берген бақ саласының өкілдері. Сын сағаттағы еңбектері еленіп, абыройлары артқандар қатарында Жетісу телеарнасының 7 бірдей қызметкері бар. Төртеуі жаңалықтар бөлімінің жауынгер қыз-жігіттері. Үнемі келе бермеймін мен мұнда қарашаңыраққа, біздің өзіміздің қарашаңырамызға мынау Жетісу журналистер үйіне. Қанша жүрек тартып тұрғанмен кішкене табанда бірден тартпай, кішкене мысы басып тұрған жайы бар. Бұл Құрманжан Қасымжанұлы Жетісу телеарнасының оңтүстік өңірдегі меншікті тілшісі. Қарашаңыраққа жылына бір рет соғады журналистер күнінде. Бұл жолы құрметпен арнайы шақыртылды. Корона індет кезінде ең қауіпті аудандарда, ең қауіпті учаскелерден ақпарат жинаған жаңалық жауынгері. Карантин кезінде 100-ден аса сюжет берді. Біз жаңағы менің оңтүстіктегі қосында біз Аманжол оператор Аманжол Жөнкешіп, Еркін Тынымсейітов жаңағы шопырымыз бар, үшеуміз бірге жұмыс істедік. Талайлаған қызыл аймақтарға кірдік. Енді сол кездерде біздің видеокүлдерімізде ол кезде жаңағы бізден келгеннен кейін үстімізді дезинфекциялап айтып мүйтіп кіруді үлкен кісілер бар, бала шаға бар үйде де олар да сақтан қорқып отырды. Бірақ дегенмен өзіміз енді осы мамандыққа берілгеннен кейін, осы мамандықты жүрегіміз қалап жасағаннан кейін ештеңеден аянған жоқпыз. Жазира Исаева, Назгүл Бошан, Гүлнәз Мұстафа жаңалықтар бөлімінің аға қызметкерлері. Тәуліктің 24 сағатында тыным таппай тіршілікте жүрген олардың қызметі халық қаһарманына пара-пар. Дәл карантин кезінде олар жетекшілік ететін жаңалық қызметі бір күнге де тоқтамады. Күніне 6 мәрте қазақ орыс тілдерінде эфирге шықты. Қазақ редакциясында бар ақпарат Жазира Бектемісқызының қолынан өтіп отырды. Қағаз қаламын қуатты қару етіп журналистикада келе жатқанына 15 жылға жуықтаған. Қазақстан ұлттық арнасында қызмет еткен, бүгінде жаңалықтар бөлімінің аға редакторы. Соңынан ерген жас буынға бағдар беріп, теле тіршілік әліппесін үйретуден жалыққан емес.
Халғалғысын кеуделеріне жарқырай таққан әріптестеріміз жетеу, тілші, редактор, режиссер, қыз жігіттер. Қайғайсы болсын, қауіпті сәтте аянып қалмады. Өмір өлім таразға қатар түскенде, қаламдарын ұстап, саптан түспеді бұл топ. Айбек Құттыбек, Меруерт Мұратқызы, Данияр Мұстафаев. Індет басталған тұстанақ, арнадағы бүгін хабары арқылы елдегі облыстағы ахуалдан құлағдар етіп отырды. Қызыл алаңда жүргендермен сұхбат құрды, алдын алу жолдарынан елге кеңес берді. Армысыз қадырлы көрермен, жетісу эфирінде елімізде жарияланған төтінші жағдайларға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Осылайша бүгіннің шығармашылық тобының бүгін еңбегі еленді. Кәсібінің туын адал көтерген әріптестеріміз марапат төрінен бірақ шықты. Ғасыр жасаған Жетісу газетінің тілшісі Гүлжан Тұрсынның да еңбегі жоғары бағаланды. Ақпарат айдынында талмаған, қалтқысыз қызмет етіп жүрген ол мамандығына адалдығын анық көрсетті. Блок бекеттерге барды, күн түндемей қаламын қолынан тастамады. Тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген. Менің ұстанымым сол. Тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын. Мен осы ұстаныммен осы журналистикада жүріп, өзімнің кезгеген жағдайды елдің басына қандай күн туса да өзімнің қайраткерлік мінезімді көрсетуге тырысамын. Бұл енді марапат, мен өзімнің ғана марапатым демеймін, облыстық Жетісу газетінің еңбегінің марапаты деп сенемін. Жалпы карантин кезінде қызмет еткен 275 жетісулыққа халық алғысы берілді. Бүгін соның кезекті тобы 15-ке жуық бақ өкілі марапатталып отыр. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта жақсы жаңалықтармен келсін. Жексенбіде жүздескенше.